Қазақстан халықаралық контртеррористік коалицияны құруда және оның жұмысына атсалысуда белсенді қызмет атқарды. 2015 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясы елбасы ұсынған ядролық қарудан азат әлем құру туралы жалпыға ортақ резолюцияны бекіткен. Осылайша күллі дүниеге 29 тамыз ядролық сынақтарға қарсы күн ретінде насихатталып, барша адамзат баласын бір мүддеге тоғыстыру жұмыстары жасалып жатыр. Мүдде дегеннен шығады. Нұрсұлтан Назарбаев пен жаһандану жолындағы ұстанымы ұқсас Дональд Трамп ақш билігіне келді. Ал Барак Обама америкалықтармен қоштасты. Жай емес, жылап қоштасты. 20 мың адамның алдында сөйлеген соңғы сөзінде ол ақштың басты жауы Ресей мен Қытай деп қадады. Бұл ретте жаңа сайланған президенттің ойы әзірге жақсы. Президенттік міндетімді атқаруға кіріскен соң Ресей мен ақштың ара қатынасы жақсарады деп үміттенемін. Бірақ олай болмауы да мүмкін. Компромат жайында жазған BuzzFeed сайтына келетін болсам, олар мұндай мәліметтер берген үшін әлі өкінеді деп ойлаймын. Ал CNN болса, өз беделін көтеріп, трафик жинау үшін бәріне дайын тұрды. Егер айтылған сөз атылған оқ болса, сөзсіз санкциялар алынады. Демек, көршілес елдің экономикасы еселенеді. Бұдан біз ұтпасақ, ұтылмаймыз. Ал тікелей Қазақстан-Америка қарым-қатынасы қалай болады дегенге келсек. Ол енді Дональд Трамптың қызметке кіріспес бұрын Нұрсұлтан Назарбаевпен телефон арқылы сөйлесуінен ақ сезілді. Сарапшылардың айтуынша, стратегиялық әріптестік әлі артады. Әсіресе, екі арадағы байланыста инновациялық сектордың дамуына басымдық беріледі. Білесіз, инновация деген адам капиталын сапалы тұрғыда өсіреді. Осы тұста мынадай бір аксиоманы айтып өтсем. Адам капиталының 1%-ға өсуі еңбек өнімділігін 4%-ға дейін арттырады. Бұдан шығар қортынды зерделіктен асқан күш жоқ. Бұл орайда қазақ елінің екпіні жақсы. Біз дағдарыс жағдайында да еңсемізді түсірген жоқпыз. Әлеуметтік көмектердің жыл сайын артуы соның айқын дәлелі. Вознаменовании нашего праздника 25-летия независимости я поручаю правительству в следующем году повысить размеры пенсии на 20% к уровню 2016 года. Это повышение охватит 2 миллиона 200 тысяч казахстанцев. Также поручаю с 1 июля также 2017 года увеличить размер единовременного государственного пособия в связи с рождением ребенка на 20%. Өткен жылға өкпе жоқ. Десекте, оңай болды деп ойлау ағаттық. Экономикаға төнген бес қауіптің жаңбырдай нөсерлете жауғаны рас. Бірақ біз берілмедік. Бес институционалды реформаны қолшатыр еттік, қорғандық. Ал биылғы бағындырар белес былтырғыдан да биік болғалы тұр. 2017 жылы Қазақстан экономикасы 2.2%-ға артады. Қуаныңыз. Алпауыттардың бірінен озып енді бірімен тең түстік. Бұл дүниежүзілік банк жасаған болжам. Банк сарапшылары Қазақстан қаржылық дағдарысқа алдын ала қам жасап, қазіргі экономикалық ахуалға бейімделе білді деп бағалапты. Жалпы 2017 жылы әлемдік тауар нарығы қалыпқа келеді. Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының директоры Ерлан Қаринның айтқаны бұл. Мұндай ой түюге мұнай бағасының өсуі, яғни 50 мен 65 доллар аралығында тұрақталуы себеп. Шикізатқа тәуелді ел ретінде бұл көрсеткіш біздің экономикамызға оң әсерін тигізері сөзсіз. Жылы қазақстандықтар 39 мыңнан аса жаңа темір тұлпарды тізгіндепті. Әсілі әлемдегі сатылған көліктер саны жылдағыдан көп. Бұл жанармай пайдаланудың анағұрлым артатынын байқатады. Демек, мұнайға деген сұраныс та жоғарылайды. Самұрық қазына акционерлік қоғамының болжамы бойынша 2017 жылы сұраныс деңгейі тәулігіне орташа есеппен 96,5 миллион баррельге дейін жетуі ықтимал.